Ассаламу ғалейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Өткен күндері аймақта болған дүлей дауылдан көп қабатты үйлердің шатыры ұшып кетті. Мәселенің мән-жайы бүгінгі топтамада. Қарағанды кеншілер мәдениеті сарайында Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Болат Құсайыновтың мерейтойлық кеші өтті. Кештің басты қонағы халық әртісі Бибігүл Төлегенова. Қарағанды хоккейінің 50 жылдығына орай аталмыш спорт түрінің ардагерлері арасында жолдастық кездесу өтті. Өңірдегі өзекті жаңалықтардан бастайық. Қарағандыда дүлей дауыл көп қабатты тұрғын үйдің шатырын қиратты. Желдің екпіні қатты болғаны соншалық, тіпті екі бірдей тұрғын үйдің халқы байланыссыз қалған. 1200 шаршы метрді құрайтын шатырдың 300-і жарамсыз күйде. Абырой болғанда пәтерлерге зақым келмеген, зардап шеккендер де жоқ. Қатты соққан жел тек коммуникациялық жүйелерге ғана айтарлықтай нұқсан келтіріпті. Кесірінен тұрғындар екі күннен бері интернет жүйесімен байланыссыз отырған. Ал халық шатырдың жақында ғана шағын жөндеуден өткенін айтады. Көпшілікте кем-кетікті сол бойы ешкім жөндемей кетеді деген күмән бар. Өйткені төтенше жағдай орын алған тұрғын үйдің маңайында әлі ешкім көрінбейді дейді. Әкімдіктегілер бір рет келіп кетті, мен өзім көрген жоқпын, жөндейміз дегенге сендіріп кеткен, пәтерімізге зақым келген жоқ, бірақ қар түсіп жаңбыр жауса қиын болады. Төтенше жағдай. Қарағандыда Ленин атындағы шахтада көмір жанып, соңы өртке ұласты. Апат кезінде жер астында 178 адам болған. Оқыс оқиға орын алғанда кеншілер Тау-кен құтқарушыларын күтпестен өздері шыға бастаған. Абырой болғанда кеншілердің ешқайсысы зардап шекпеген. Қазіргі уақытта өрт сөндіру жұмыстары аяқталып, көмірдің өртену себептері тексерілуде. Өрт шамамен түнгі сағат 23:35-те басталған. Тілсіз жаудың тұтанғанын байқаған диспетчер дереу құтқарушыларды шақырған. Өрт болған шахтада 178 кенші болған. Өз күштерімен сыртқа шыққан кеншілер медициналық тексерістен өтіп, ешқайсысының зардап шекпеген анықталды. Алдын ала мәлімет бойынша шахтадағы көмір өздігінен тұтанған. Естеріңізге сала кетейік, Ленин шахтасында 2006 жылдың 20 қыркүйегінде болған апат 41 кеншінің өмірін қиған болатын. Қайғылы оқиға желдеткіш құбырларын ауыстыру кезінде техника қауіпсіздігінің сақталмауынан орын алған еді. Төтенше жағдайдан кейін жұмысына салғырттық танытқан 6 адам сотталған болатын. Өзге де жаңалықтар жөнінде, ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналған 25 жұлдызды күн акциясы жалғасын табуда. Бүгінгі күнгі шаралардың барлығы да руханият пен мәдениетке арналған. Бұл күні аймақтағы кинотеатрларда қазақстандық киноның алтын қорынан алынған үздік фильмдер көрсетілуде. Көрермен қауым өздерінің сүйікті фильмдерін тамашалауға мүмкіндік алды. Ал аудандар мен қалаларда мектеп оқушыларының арасында түрлі форумдар мен сайыстар, басқосулар мен мерекелік іс-шаралар ұйымдастырылды. Шаһарымызда қазақ эстрадасының еңбек сіңірген қайраткері Болат Құсайыновтың «Қара бауыр қасқалдақ» атты мерейтойлық концерті өтті. Әншінің өнерде жүргеніне биыл 30 жыл толған. Айтулы күнде музыкантты қолдауға оның өнердегі әріптестері, жора жолдастары мен кештің қадірлі қонағы ретінде Кеңес одағының халық әртісі Бибігүл Төлегенова шақыртылған. Болат Құсайынов қазақ эстрадасының еңбек сіңірген қайраткерлерінің бірі. Әртістің өнердегі әншілік жолы 1988 жылы Арқас тобының құрамында жүргеннен бастап қалыптасады. Сол жылы Болат Құсайынов Мәскеуде өткен жалпыодақтық әртістер конкурсын Азия дауысының лауреаты атанады. Ал 2006 жылы елбасы жарлығымен музыкантқа Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері атағы да беріледі. Мероприятие, посвященное 25-летию независимости Казахстана, я решил. Мерейтойлық кешім тәуелсіздігіміздің 25 жылдығы қарсаңында ұйымдастырылды. Қарағанды қаласының кеншілер мәдениет сарайында осыдан 30 жыл бұрын өнерге аяқ басқан болатынмын. Сондықтан жерлестеріме, жора жолдастарыма концертті арнайы осы қалада өткізуді жөн көрдім.
Мерейтойлық кеш тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына орай ұйымдастырылды. Қара бауыр қасқалдақ әнінің тарихына үңілетін болсақ, ол 1986 жылы желтоқсан оқиғасына арналған болатын. Сол кездер алаңға шыққан жастар туралы елдің арасында екі ұдай пікір қалыптасып, билік көтерушілерді нашақорға, маскүнемге теңеп тұрған сәтте бір ғана ән халықтың рухын көтеріп, іштегі бұғып жатқан ұлттық намысты қамшылады. Ол ән «Қара бауыр қасқалдақ» еді. Бұдан бөлек концерт барысында әртістің өмірінен үзінділер айтылып, шығармашылығындағы хит әндер шырқалды. Болат Құсайыновтың мерейтойлық кешінде әртістің қызы мен өнердегі жолдастары да ән шырқады. Кештің сыйлық қонағы ретінде Кеңес одағының халық әртісі Бибігүл Төлегенова болды. Айтулы күнде музыкантты қолдауға өмірлік достары да келген болатын. Приехал на концерт Булата. Алматыдан арнайы Болаттың мерейтойлық кешіне келдім. Мен оны 1984 жылдан бастап танимын. Екеуміз кезінде бірге университетте оқығанбыз. Болаттың шығармашылығына жеміс тілеймін. Біздер тек жақсылықта жүздесейік. Тәуелсіздігіміздің 25 жылдығы қарсаңында ұйымдастырылған кеш барысында әншінің Досмұқасан, Арқасан ансамбльдерінің репертуарында болған әндер де көрермен назарына ұсынылды. Айнұр Бекжанқызы, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 70-ке тарта домбырашы жиналып, Құрманғазының сарыарқа күйін орындады. Таир сауда орталығын күмбірлеген күйге бөлеген күйшілер сауда үйіне жиналған көпшілікке өз өнерлерін көрсетті. Сондай-ақ флешмобқа әншілер де атсалысты. Аталмыш шара тәуелсіздіктің 25 жылдығына орай 25 жұлдызды күн акциясы аясында өткізілді. Президент әкімшілігінің ұсынысымен өңірдегі халық көп жиналатын орындарда домбырашылар Құрманғазының сарыарқа күйін орындады. Флешмоб республика көлемінде бір мезгілде атқарылды. Сарыарқа күйі сол кездегі шұрайлы жерінен айырылған елмен қапаста жатқан азаматтардың шер мұңын, тәуелсіздікке ұмтылған ұландар мен әр заманның батырларының өрлігін суреттейтін күй. Тыңдарманның намысын оятып, рух беретін классикалық туынды еркіндік үшін күрескен желтоқсаншыларды еске түсіреді дейді домбырашылар. Сарыарқа деген енді еліміздің байтақ жеріміз, кең даламыздың кеңдігін соны көрсетіп, осы сарыарқа күйін тағдырлаймыз. Халықтың барлығы осы біздің тәуелсіздігіміздің мерекелеп отқан сезінде осы сауда орнын таңдап отырмыз. Күйшілер жиналған флешмоб Қарағандыда алғаш рет өткізіліп отыр. Шараға 12 жастан 55 жасқа дейінгі өнерпаз қатысты. Мұнда қаламыздағы музыкалық оқу орындары мен Қали Байжанов атындағы оркестрдің домбырашылары және Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары да қатысқан. Назарбаев мектебінде оқитын Нұрдәулет Аман да флешмобқа атсалысты. Нұрдәулеттің анасы тәуелсіздік күніне ақ тілегін жеткізді. Ата бабамыздан келе жатқан қандай затты күймен жеткізді, қуанышты да, жақсылықты да, сондай заттардың бәрін өзі күй арқылы жеткізеді. Мен өте керемет әсер алдым. Ұстаздарына мыңдан мың алғыс, осылай біздің балаларды оқытып, тәрбиелеп, білім беріп жатқанына мен өте қуаныштымын. Келешекте одан да көп керемет өнерлерін халыққа тамашалап көрсете берсін деп тілеймін. Еліміздің егемендігі қазақ еліне мұзда жанған алаудай желтоқсаншылардың намысқой ерлігінің арқасында келген. Осынау тәуелсіздік мерекесі желтоқсанның ортасына дейін жалғаспақ. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шақарымызға тәуелсіздіктің төл мерамына орай Ресей елінен арнайы келген Анастасия Кириленко қазақ жұртын құттықтауға тартуында арқалап келіпті. Бұл кешке қонақтар күннің аязына қарамастан балаларын да ерте келген. Сырнай, домбыра, пианино, қобыз аспаптарында құлақ құрышын қандыратын түрлі жанрдағы музыкалық шығармалар орындалды. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Еліміздің барлық облыстарында тәуелсіздік мерекесі өздігінше тойлануда. Ал қарағандылықтар үшін Новосибирск қаласынан Анастасия Кириленко арнайы шақырту алып келген екен. Анастасия кеншілер астанасына алғаш келіп тұрған жоқ. Өткен жылдың ақпан айында өзінің жеке кешін кеншілер шаһарында өткізгендігін әріптесі Айгүл Аужандова айтып кетті. Ал бүгінгі классикалық кеште Айгүлмен бірге Анастасия өнер көрсетті. Осындай бір біз концертімізді бүгін бір жыл бұрын негіздеп қойғанбыз, планға енгізіп. Сонымен қатар Анастасия Кириленко Новосибирск қаласынан келіп,
Өте жоғары деңгейдегі музыкант деп ойлаймын. Айта кетер тағы бір ерекшелігі, Арман Жайымның күй дастаны аталмыш кеште тұсауын кесті. Бұл күй дастаны Арман Жайымның сүйемелдеуі мен және де Айгүл Аужанованың орындауында жарық көрді. Бұл кеш жайлы түйінін Қали Байжанов атындағы концерттік бірлестіктің жетекшісі айтып кетті. Бұл бірлестікте жалпы 8 ұжым, 278 әртіс жұмыс жасайды. Енді бүгінгі концерт мына Анастасия Кириленко деген домбырашы келіп отыр. Новосибирскіден, Новосибирск консерваториясының мұғалімі, халықаралық конкурстың лауреаты, бұл бірінші рет емес, екінші рет келіп отыр. Бірінші рет келіп, халыққа өзінің өнерін көрсетіп, тәнті қылып халықты. Сол халық тағы да келсе екен деген ұсыныс жасалғаннан кейін осы концертке келіп отыр. Кештің басты қонағы студенттер мен мектеп оқушылары болды. Олар өз бойындағы классикаға деген қызығушылықтарын арттыра түсті. Ұйымдастырушылардың айтуынша, классика жастардың бойындағы патриоттық сезімін нығайтып, рухани тұрғыдан байытады. Аяжан Ералы қызы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Kids TV мектебінің оқушылары арасында жыл сайынғы марапаттау рәсімі өтті. Салтанатты шара кино, телевидение және бұқаралық ақпарат құралдары саласында жеткен жетістіктерді ұлықтауға арналған. Алқалы жиында бас қосқан көпшілік осымен үшінші мәрте марапат сыйлығына ие болды. Толығырақ тілші бейне материалында. Салтанатты кешке жиналғандар жыл сайынғы марапаттау рәсімін асыға күтуде. Kids TV оқушыларының барлығы да өз таланттары мен жетістіктерін көпшіліктің алдына жайып салды. Олардың әрқайсысының өнерлері ерекше. Бұл сайыстың басты жаңалығы Лапус сыйлығы болды. Kids TV мектебінің жетекшісі Мария Сегалдың айтуынша, оқытушылар мен оқушылар арасында ойлап табылған бұл сөздің үлкен мағынасы бар. Сондай-ақ аталмыш мектептегі бағдарламаның атауы Матлапус деп аталады. Қызғылықты ақпаратқа толы жаңа бағдарламаның авторлары балғындар мен жеткіншектер. Аталмыш номинация жеңімпаз атану үшін оларға бірнеше талаптар қойылған. Участников было очень много. Байқауға қатысуға ниет білдіргендердің қарасы қалым болды. Әділқазылар алқасымен дауыс беру арқылы жеңімпаздар анықталды. Таңдау 2 аптаға созылды. Бүгін міне сайыс жеңімпаздарын анықтап отырмыз. Лапус сыйлығынан бөлек жеңімпаздарды басқа да 10 номинациялар күтіп тұрды. Олардың арасында жыл актері, екінші жоспардағы актер, жылдың сұхбат берушісі, жыл блогері, жылдың үздік тележүргізушісі, жыл режиссері, Kids TV мектебінің үздік педагогы, жылдың үздік тележобасы, Kids TV мектебінің үздік оқушысы атағы да бар. Номинант жеңімпаздары дауыс беру арқылы және мектеп оқытушыларынан құралған әділқазылар шешімі бойынша 2 жолмен анықталды. Осылайша әрбір номинация бойынша 2 жеңімпаздан анықталды. Жылдың үздік тележүргізушісі номинациясы бірінші Қарағанды телеарнасының ұжымы табыстады. Перед тем, как объявить победителя, я хочу сказать, что телеканал «Первый Карагандинский» предоставляет победителям стажировку на телевидении. И в номинации «Лучший телевизионный ведущий» становятся Райхан Кунанбаева и Юлия Бабенко. Поздравляю! Райхан Кунанбаева мен Юлия Бабенко жылдың үздік тележүргізушілері атанды. Райхан Кунанбаеваның жасы 17-де. Қазір ол Қарағанды экономикалық колледжінде білім алуда. Болашақта телеарна саласы бойынша өзінің жеке кәсібін ашып, оны әрі қарай дамытпақшы. Условия конкурса это обязательно нужно было. Байқаудың басты талабы міндетті түрде эфирге шығып бағдарлама жасау болды. Мен бірінші Қарағанды телеарнасында бағдарлама шығардым. Ол хит тапчан деп аталады. Мен ол бағдарламада көбінесе музыкадағы жаңалықтармен бөлісіп отырдым. Конкурстың талаптарына сай келіп тұрғандықтан мен жеңімпаз атандым. Салтанатты іс-шара жоғары деңгейде өтті. Әрбір қатысушы өзінің ерекшеліктерімен таң қалдырды. Ұйымдастырушылар бұл жоба әрі қарай да жалғасын табатын болады деген сенімдеміз дейді. Мирур Толкиева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазкомбанкі өз клиенттеріне арнап арнайы акция жариялауда. Несие рәсімде де жылына 1% мөлшерлемеге ие бол. Кез келген тұрғын жаңа тиімді шарттар арқылы 5 миллион теңгеге дейін және карта бойынша пайызсыз кезеңмен 1 миллион теңге кепілсіз несие рәсімдей алады. Толығырақ келесі бейне материалда. Поздравляем вас. Мағира Сатмолдина аталмыш шараның жеңімпазы атанды. Қала тұрғыны Қазкомбанкінен несие рәсімдеп бірден акция қатысушысы атанды. Алайда мен өзімді жеңімпаздар қатарында көремін деп ойламадым дейді ол. Мен осы Қазкоммерцбанктан несие алған болатынды. Ол несиені октябрь айында несиемді жауып, енді алдағы кезде
тағы да қажет болған кезде өзіме тағы да несие алам деген өзіме сондай міндеттеме қойып жүрдім. Қажет болған кезде мен өзім келдім, 450 мың кредит оформить еттім. 2-4 күннің ішінде маған осы Қазкоммерцбанктің менеджері ма звондап айтты, сіз осындай акция ұтып алдыңыз деп. Сонда мен өзім сол уже маған сол бұрын бұл болған сияқты болды не. Сонда мен өте қуаныштымын осы ұжымға тілейтінім тек қана бақыт, қуаныш. Қазкомбанк жариялаған 1% несие акциясы ағымдағы жылдың 1-ші қыркүйегінен басталған. Науқан жыл соңына дейін жалғасатын болады. Апта сайын тираж комиссиясының қатысуымен кездейсоқ сандар генерациясы арқылы жеңімпаздар анықталады. Әр апта сайын 3 адамның жеңімпаз атануға мүмкіндігі бар. В акции участвуют клиенты. Акцияға осы уақыт аралығында несие рәсімдеген жеке тұлғалар қатыса алады. Апта сайын 1% жылдық мөлшерлемемен 3 жеңімпаз анықталады. Бүгінгі таңда Қазкомбанкі өз тұтынушылар үшін барлық жағдайды жасауда. 1% несие акциясына кез келген тұтынушы қатыса алады. Тіпті басқа банктерде несиелері бар адамдар Қазкомбанкінде қайта рәсімдеу арқылы жылдық пайыздық мөлшерлемесін төмендетіп, ай сайынғы төлемақы мөлшерін азайта алады. Одан бөлек, барлық тұтынушылар үшін басқа да акциялар бар. Мәселен, жаңа өнім MyCard картасы арқылы тұтынушы 45 күнге дейін пайызсыз несиені тұтына алады. Жаңадан енгізілген бағдарламаның артықшылығы әлемнің кез келген еліне ұшақ арқылы қатынау кезінде әуе билеттерін сатып алуда әуе бонустарын жинау мүмкіндігі бар. MyCard картасы 3 жылға жуық уақытқа рәсімделінеді. Картадағы лимит жаңартылып отырылады. Оны қолдану өте тиімді. Сондай ақ Қазкомбанкі өзінің тұтынушыларына жаңа акциялар ұсынуда. Депозит картасын ашу кезінде әлем еліне саяхаттауға жолдама ұтып алуға мүмкіндіктері бар. Бұл үшін депозит несие картасын рәсімдеп науқан атауын көрсетсе жеткілікті. Тұтынушылар үшін 10 күнге арналған ашық жолдама өз иесін күтетін болады. Науқан 1-ші желтоқсаннан басталып, 31-ші қаңтарға дейін жалғасады. Сондықтан барлықтарыңызды науқанға қатысуға шақырамын. Келіңіздер, көріңіздер, жолдама ұтып алып, жеңімпаз атаныңыздар. Қазкомбанкі біздің еліміз бен Орталық Азиядағы ірі банктердің бірі. Кеншілер астанасының тұрғындары көптеген жылдар бойы банк қызметіне жүгініп келеді. Естеріңізге сала кетейік, аталмыш акция жыл соңына дейін жалғасады. Демек, әлі талай адамның жеңімпаз атануына мүмкіндіктері бар. Меруерт Балгиева, Олжас Ғаппасов, Арман Артаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалығымен жалғастырайық. Қаламызда хоккей ардагерлері арасында жолдастық кездесу өтті. Қарағанды хоккейінің 50 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылған шарада автомобилист пен металлург командалары сайысқа түсті. Сергей Петров кезінде автомобилист хоккей командасын құрамында ойнаған. Бүгінде балалар спорт мектебінің жаттықтырушысы. Аталмыш спорт түріне өмірін жартысына арнаған ол ардагерлердің арасында кездесуді ұйымдастырушыларға алғысын білдіруде. Сегодня в такой день. Осындай айтулы күнмен қарағандылықтарды құттықтаймын. Ұйымдастырушыларға алғысым шексіз. Барлықтарына үлкен рахмет. Жолдастық кездесу хоккей ардагерлерін марапаттаудан басталды. Қарағанды арена мұз айдынында өткен ретро кездесуді тамашалауға ойыншылардың туған туыстары, немерелері мен қала тұрғындары жиналды. Ойын барысы әдеттегісінен өзгеше болды. Себебі командалардың құрамында жас ойыншылармен қатар хоккейдің ардагерлері де ойнаған болатын. На сегодняшнюю игру достаточно много создано. Кездесуді тамашалауға көрермен көп келді. Хоккейдің қала тұрғындары арасында сүйікті спорттарының бірі екеніне өте ризамыз. Барлығында айтулы күнмен құттықтаймын. Ретро кездесу барысында хоккей ардагерлері жас ойыншыларға түрлі айла тәсілдер үйретіп, көрерменге әдемі ойын сыйлады. Ерекше күнде ойыншыларды қолдауға хоккейдің тұрақты жанкүйерлері де келген. Владимир Дыкин кезінде автомобилист құрамасын, бүгінде Сарыарқа командасын тұрақты жанкүйері. Ер адам бүгінгі ойында өзінің сүйікті командасын қолдауға келгендігін айтты. Сарыарқа хоккей клубының тұрақты жанкүйерімін. Кезінде менің сүйікті командам автомобилист командасы болатын. Сол кездері олардың жеңістерін тойлайтынбыз. 50 жылдық тарихы бар қарғандылық хоккейдің бүгінде көрермендері өте көп дейді ұйымдастырушылар. Жылдан жылға аталмыш спорт түріне қызығушылық артуда. Екі периодтан тұрған кездесу барысы 6-3 есебімен қарғандылық құраманың пайдасына бітті. Айнұр Бекжанқызы, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Қаламызда спорттық бидің ашық біріншілігі өтті. Тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына орай ұйымдастырылған шараға Жезқазған, Теміртау және Қарағанды қалаларының мың бұралған бишілері көрермендерге өз өнерлерін көрсетті. Сайысқа барлығы 120 жұп қатысып, өзара үздікті анықтады. Кәусар Базарбаева спорттық биден өткен ашық біріншілікке қатысушылардың бірі. Бәйгеде европалық бидің түрлерінен сайысқа түсті. Аталмыш өнер түрімен айналысқанда көп уақыт болмаса да, Кәусар кәсіпқой бишілерден кем түспеді. Сегіз қырлы бір сырлы өнерпаз бос уақытында сурет салғанды да ұнатады екен. Қарағанды қаласының тумасы үйіне тек қана жүлдемен оралатындығын айтты. Билегенімді өте жақсы көремін. Мен биге 2 жыл бойы дайындалып жүрмін. Бүгін мен биде самба, чечеша, медный вальс билеймін. Мен бірінші орын алуға тырысамын. Бұл жарыста барлығы 120 жұп сайысқа түсті. Бәйге шарты бойынша олар европалық және латынамерикалық бағыттағы бидің түрлерін ортаға салуы тиіс еді. Дода барысында бишілер жеке өнер де көрсеткен болатын. Ашық біріншілік екі кезеңнен тұрды. Жарыс барысында қатысушылар кәсіби шеберлігіне қарай 21 санаттарға бөлініп бағаланды. Дәстүрлі сайыстың ең жас қатысушысы бар жоғы 2,5 жаста болса, ең тәжірибелісі 65 жастағы өнерпаз болды. Әр жұптың сыртқа келбеті мен үйлесімді білеуін, актерлік шеберлігін 4 адамнан құралған қазылар алқасы бақылап, баға берді. Бұл сайыс тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына орай арнайы ұйымдастырылып жатыр. Айтулы мерекеге қарай ең таңдаулы бағдарламаларымызды көрсетуге тырысып жатырмыз. Бүгінгі сайысқа қатысам деушілер көп болды. Біздің байқауымызша жас өнерпаздардың саны жылдан жылға артып жатыр. Спорттық бидің ашық біріншілігіне жас өнерпаздарды қолдау үшін ата-аналар мен туысқандары да келді. Сайыс соңында жүлдегерлерге грамоталар мен медальдар табысталды. Ұйымдастырушылардың сөзінше жеңімпаз атанғандар кейін облыстық деңгейдегі байқауға жіберілетін болады. Айнұр Бекжанқызы, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аптаның алғашқы күніне келіп түскен айшықты ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөлісіктеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.